Номер 7 есеп. Судың малярлық массасы неге тең деп сұрап жатыр. Біз бірінші оны таппас бұрын судың не екенін білуіміз керек. Су дегеніміз ол H2O. Демек, су дегеніміз 2 сутектен және 1 оттек атомынан тұрады екен. Біз кез келген малярлық массаны таппас бұрын, мысалы, мына есепте ешқандай басқа нәрсе бермеген, тек қана сұрай салған. Біз, мысалы, Менделеев таблицасына бір элементті беріп қояды. Мысалы, қандай да бір X элемент беріп қояды. Мұнда реттік номері Z, массалық сан. Мынау үстіне тұрған сан бізде малярлық массаны да бере береді деген сөз. Мысалы, оттегі 8-де 16 деп қойса, демек, оттегінің малярлық массасы ол 16. Сол сияқты қазір біз судікін жазамыз. Судың малярлық массасы, судікі болғанда бірінші сутектің малярлық массасы ол 1 көбейту 10-ның -3 дәрежесі килограмм бөлінген моль. Ал H2O, енді оттектің малярлық массасы 16 көбейту 10-ның -3 дәрежесі килограмм бөлінген моль. Физикада міндетті түрде малярлық массаның килограмм бөлінген мольмен жазамыз, себебі массаның С жүйесіне өлшем бірлігі килограмм. Химияда 16 1 деп жаза береді, олар граммен өлшей береді. Біз міндетті түрде килограммен жазуымыз керек. Енді бізге судың малярлық массасын табу керек. Су дегеніміз H2O. Бұл деген сөз су, сутектің екеуі, оттектің біреуі деген сөз. Сонда μ H2O тең болады 2 көбейтілген μ H сутектің малярлық массасынан екеуін аламыз, плюс μ оттектікі. Сонда тең деп жалғастырып кете берейік. 2 көбейтілген 1 көбейту 10-ның -3 дәрежесі, малярлық масса сутектікі 1, плюс оттектікі 16 көбейту 10-ның -3 дәрежесі. 2 көбейту 10-ның -3 дәрежесін қосамыз 16 көбейту 10-ның -3 дәрежесіне. Демек, ол 18 көбейту 10-ның -3 дәрежесі килограмм бөлінген моль болады екен. Жауабымыз судың малярлық массасы осыған тең.